Аталмыш қатыгез қылмыстар Атырау халқын дүр сілкіндірген болатын. Пәтерлерінен аса азғындықпен зорланып, айуандықпен өлтірілген әйелдер бірінің артынан бірі табылып жатты. Қылмыстың мұндай түрімен бұрын соңды кезікпеген тергеушілер бастапқыда абдырап қалғаны рас. Әрине, қала аумағында кісі өлтіру фактілері болғанымен сериялық, яғни бірнеше адамның өліміне себепкер болған қанішерді ұстау тәжірибесі тергеушілерде болмады. Егер батыл бойжеткеннің жанкештілігі болмағанда, бәлкім маньякты құрықтау ұзақ жылдарға созылып кетуі мүмкін еді. Бұл 114-ші қылмыстық іс. Атырау. Жергілікті полицияның кезекшілік бөліміне суыт хабар келіп түсті. Махамбет Өтемісұлы көшесінде орналасқан нөмірі 128Б көпқабатты үйіндегі пәтерлердің бірінде бойжеткеннің мәйіті табылған. Оқиға орнына келген жедел топ расымен де аса айуандықпен өлтірілген 18 жасар Эльмира Сағымбаеваның мүрдесін анықтады. Мәйітті шолған сарапшылар оның мойнынан жіптің айқын ізін тауып отыр. Алайда сорақылықтың көкесі бұл емес. Сондай-ақ марқұмның азғындық жолымен зорланғаны да анықталды. Яғни қанішер марқұмды өлі күйінде артқы жағынан зорлаған болып тұр. Мұндай сұмдықты ешқашан көрмеген тергеушілер тұрмақ, тіпті қызмет барысында талайды көрген сарапшылар да абдырап қалғаны бар. Пәтер толығымен шолынғанымен қанішерді әшкерелейтін ешбір дәйек табылған жоқ. Алайда туыстары сұрақ жауапқа алынып, марқұмның сақинасы, 1000 теңге және Samsung ұялы телефоны ұрланғаны анықталды. Ұялы телефон жайлы білген тергеушілер дереу биллинг арқылы оны іздеуге көшті. Нәтижесінде телефон жергілікті Дина деген базардағы алыпсатардан анықталды. Алайда саудагер осы телефонды сатқан адам жайлы сақшыларға мардымды ақпарат бере алмады. Айтуынша, оған күніне көп адам жүгінетін болғандықтан есінде жоқ. Араларында ешқандай алыпсату келісім құжаты да рәсімделмеген. Ұялы телефонның арқасында істің тез ашыларына үміттеніп қалған тергеушілер әдеттегі күйбен тергеу барысына кірісіп кетті. Алайда олар аталмыш қылмыстың сұмдықтың басы ғана екенін әлі білмейді. Арада 2 күн өткен соң полицияға кезекті суыт хабар келді. Азаттық даңғылында орналасқан нөмірі 68-ші көпқабатты үйдегі пәтерлердің бірінен әйелдің мәйіті табылды. Әдеттегі кісі өлтіру қылмысы деп ойлаған жедел топ пәтерге кірген бойда пікірлерін өзгертеді. Сарапшылар марқұмның мойнынан жіптің іздерін тауып отыр. Сондай-ақ тікішегі зақымдалған, яғни зорланған болып тұр. Барлық нышандар бірінші қылмысқа ұқсайды. Оны да буындырып өлтіріп, өлі күйінде азғындықпен зорлаған. Мәйіттің жеке басын анықтау қиындыққа соққан жоқ. Ол пәтер қожайыны 42 жасты Наталья Ли. Марқұмның 10 000 теңгесімен ұялы телефоны қолды болғаны анықталды. Тергеушілер дереу телефонды биллинг арқылы іздеуге сұрау салып қояды. Қанішердің оны сатып үлгермеді деген үміттері бар. Десек те, екі құрбанды толық зерттеген тергеушілер тың ақпараттың басын ашты. Анықталғандай, құрбандар пәтерді тәулікке жалға берумен айналысқан. Соған қарағанда, қанішер жалға алушы болып келіп, арам пиғылын іске асыратын болғанға ұқсайды. Аталмыш жайт анықталған соң, тергеушілер қаладағы тәулікке пәтер жалға беретін тұрғындарды шолып, күдікті көрінген жалға алушы болған болмағанын сұрастыра бастайды. Алайда бұл әрекет те ешқандай нәтиже берген жоқ. Арада тағы бір күн өткен соң ауруханадан тосын ақпарат келіп түсті. Анықталғандай, ауруханаға Перизат Мансурова есімді келіншек түскен. Оны әлдебіреу бел тұсынан пышақтаған екен. Сондай-ақ мойнынан жіптің ізі анықталған. Нышандар алдыңғы екі құрбандыкіне ұқсас болғандықтан тергеушілер дереу ауруханаға аттанды. Абырой болғанда Мансурова қатты жараланбаған болып шықты. Ессіз күйде емес. Бүкіл қаланы дүрліктіріп жүрген қанішердің кезекті құрбаны болғанын ұққан Мансурова тергеушілерге бар ынтасымен жауаптарын бере бастады. Айтуынша, оқиға күні оған газеттегі хабарландыру бойынша бір ер адам хабарласып, бір тәулікке пәтер алғысы келгенін айтқан. Мансурова пәтерді жалға алу үшін әлгі ер адамға куәлігінің көшірмесін алып келу керектігін айтады. Уақыты мен ақшасын келіскен соң екеуі жалдамалы пәтерде жолыққан.
Келісілген 5000 теңгемен куәлік көшірмесін алған Мансурова пәтерден кеткелі жатқанда әлгі ер адам теледидарды қалай қосу керектігін сұрайды. Мансуроваға оның бұл өтініші біртүрлі көрінгені рас. Десек те, клиенттің аты клиент. Бәлкім теледидардың дәл осы маркасының тілін білмейтін болар деп ойлайды. Сөйтіп теледидарға таяп, еңкейіп, қоспақ болғанда, артында тұрған әлгі ер адам кенеттен оның мойнына жіп салып қылқындыра кеткен. Алайда Мансурова осал болмай шықты. Ол өмір үшін барынша күресіп, нәтижесінде мойындағы жіп үзіліп кетеді. Әбден далдылы шыққан келіншек жан таласып пәтерден қашпақ болғанда, қанішер оның бел тұсынан пышақ сұғып алады. Алайда келіншек ерекше жанкештілік танытты. Ол жаралы болғанына қарамастан, қанішерді итеріп құлатады да, подъезге атып шыққан. Сөйтіп жан ұшыра айқайлап көршілердің есіктерін соға кетеді. Қанды жоспары құрдымға кеткен қанішер болса, дереу пәтерден шығып, ізін жасырып үлгерген. Мансурова жауаптарынан бөлек, әлгі қанішердің куәлігінің көшірмесін тергеушілерге табыстайды. Енді қанішердің жеке басы толық мәлім болды. Ол жасы 40-ты алқымдаған Мирас Кәдешев. Жедел топ бірден оның тұрғылықты мекенжайына аттанып тұтқындайды. Кәдешев өзінің ұсталатынын білгендей, жүзінде таңғалудың да, қорқыныштың да нышандары болмаған екен. Ол үн-түнсіз полиция көлігіне отырып, ешқандай қарсылық танытпай бөлімшеге аттанды. Мирас Кәдешев үйленген және екі баланың әкесі. Бұрын әскерде қызмет жасаған. Бірақ соңғы кездері айтарлықтай тұрақты жұмысы болмаған. Әр жұмысқа тиіп қашып жүрген көрінеді. Алайда тергеушілерге оның өмір баяны емес, айуандық қылмыстарды жасау себебі қызық болатын. Мінезі тұйық, ұяң келген Кәдешев өмір бойы өзгелердің ықпалымен күнелткен адам. Жұмысында бастығының, үйінде әйелінің, сыртта жора жолдастарының айтқанынан шықпайтын. Мінезі бостау болғандықтан ешқашан өз қалауымен өмір сүрмеген. Жалпақ тілмен айтқанда, сүмелектің сүмелегі. Орта жас дағдарысынан болар, ол өміріне көз салып, өзінше бір өзгеруді шешкенге ұқсайды. Енді ол өзгенің өміріне билік жасап, армандап жүрген азғындықтарын іске асыруға оқталды. Күндердің бір күні оның көзіне хабарландыру газеті түсіп, басына арам ой сап ете қалған. Әдетте пәтерлерді жалға берумен әйелдер айналысады. Көрсетуге де көбінесе жалғыз келеді. Яғни жеңіл құрбандар. Осылайша Кәдешев пәтер жалға берушілерге қоңырау шалып келісетін болған. Егер көрсетуге бірнеше адам болып келсе, немесе күйеулерін ертіп әкелсе, пәтердің ұнамаған желеуетіп кетіп қалатын. Ал жалғыз келген құрбандарын бір схемамен өлтіретін болған. Яғни теледидарды қосу әдісін көрсетуді сұрап, құрбан теріс бұрылғанда мойнына жіп салып өлтіріп тастайды. Сосын мәйітті зорлап болған соң, бағалы заттарын, сондай ақ берген куәлік көшірмесін алып, қайып тұратын болған. Алайда үшінші құрбаны мүлдем құрбан болмай шықты. Ол қанішерге тойтарыс беріп, аман қалып қана қоймай, қанішердің өзін құрбанға айналдырды. Сот барысында Мирас Кәдешевтің жүзінен ешқандай эмоция көрінген жоқ. Ол тек қылмысын мойындағанын айтумен шектелді. Алайда жасаған айуандығы үшін өкінетіндігі жайлы тіл қатқан жоқ. Сотқа оның жұбайы да, бала-шағасы да, тіпті ағайын туысы да келген жоқ. Сот шешімімен Мирас Кәдешев өмір бойы бас бостандығынан айырылды. Сот барысында аса белсенділік танытпаған Кәдешев сот үкімін естігенде аңтарылып қалғаны бар. Ол үкімнің қатаңдығына наразы болып, жазамен келіспейтіндігін айтады. Ол 10-20 адам емес, небәрі 2 адамды өлтіргенін алға тартып, істі қайта қарауды талап етеді. Облыстық сот оның талабын орындамаған соң, Кәдешев жоғарғы сотқа апелляциялық арыз түсіреді. Нәтижесінде сот үкімі өзгеріссіз қалды. Абай болайық. Thank you.